2023 жылы оқу-ағарту министрлігі тарапынан колледждерге өндірістен тәжірибелі мамандарды тарту мақсатында бір қатар шаралар қабылданды. Мысалы, ағымдағы жылдан бастап өндірістен арнайы пәндер оқытушылары лауазыма өткен, сондай-ақ өндірістік оқыту шеберлері лауазыма ауысқан педагогтарға тиісті өтілі болған жағдайда қосымша ақы төленеді. Яғни, егер маман жұмысқа орналасу кезінде өндірістік өтілі кемінде 5 жыл болса, онда оған аттестаттаудан өтпей педагог-модератор біліктілік санаты беріледі. Және лауазымдық жалақысына 30% мөлшерде қосымша ақы төленеді. Егер өндірістік өтілі 10 жылдан асса, педагог-сарапшы біліктілік санаты және лауазымдық жалақыдан 35% үстеме ақы төленеді. Осылайша, осы педагогтерге біліктілік санаттары аттестаттаудан өтпей-ақ оңайлатылған тәртіп бойынша жеке өтініші негізінде беріледі. Жұмысқа қабылдау туралы бұйрықты білім беру ұйымы өзі шығарады. Сонымен қатар, осы лауазымдарға колледждерге алғаш рет педагогикалық қызметке кіріскен және бейіне бойынша кемінде 2 жыл өндірістік өтілі бар педагогтар тестілеуден өтпей-ақ педагог біліктілігін алды.